Мақтарал ауданында елінің тәуелсіздігі үшін күрескен ерлер есімі оқталды. Кеңес отағының батыры Абылай Әлімбетовтің ескерткішіне гүл шоқтары қойылып, Құран бағышталды. Сондай-ақ Жеңіс мектеп гимназиясының алдынан аудандағы екінші ескерткіш бой көтерді. Мақтарал ауданынан соғысқа 13 мыңнан астам азамат аттанып, олардың небәрі 3932-сі ғана елге оралған. 12 ардагер кеңес одағының батыры атағына ие болды. Ауданда бүгінгі таңда көзі тірі 26 соғыс ардагерімен еңбектері ерлікпен бірдей бағаланатын 2600-ге жоқ тыл ардагерлері бар. Соғыс адамзаттың ең үлкен қателігі, алайда басқа түскен ауыртпалықты ерлер ғана көтере алады. Sizlerde yerimizin merekelerinin biri. Yılgı Zengis'in 70 yıldır ve sizin yürekten kutluğa rısat edinizdir. Ağıldın akımsızlığı, ağıldanın akımsızlığı olup, onun köp köngülü olup, oğlusun akımsızlığı, akşa olup, münağın büccetten, yelge jürtka rağmet etemiz. Yel aman bosun şirağım, jürt aman bosun. Kuday bana day soğustu bizim, oğullarımıza kursetmesin. Мынау Жеңіс мектеп гимназиясы. Ат айтып тұрғандай, бабалар батылдығы мен ерлігін құрмет тұтатын білім ордасы бұл. Атауы ұлы Жеңіспен байланысты бұл білім ошағында биылғы мерейлі мереке қарсаңында еңселі ескерткіш бой тіктеді. Оның орнатылуына атсалысқан мектеп оқушыларының ата-аналары. Ел үшін қан майданға аттанып, қасық қаны қалғанша алысқан ардақтылардың ерлігі болашақ ұрпаққа зор үлгі деп есептейді олар. Ең бірінші үлкен рахметімді айтқым келеді біздің ата-аналар комитетінің алқасына. Бас қасында болып, осындай жанашыр кісілерді тауып, демеушілер іздеп, әрбір азаматтың өз үлесін қоса білді. Сондықтан да осы кісілердің жасаған ескерткіші деп есептейміз. Мұндай игі істер бабалар ерлігі мен өскелең ұрпақ арасындағы сабақтастықтың айғағы екені сөзсіз. Маржан Шорабай, Бауыржан Найманов, Нұржан Сейдазимов, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.